Елордада карантин жарияланып, шектеу қойылғанына айдан асты. Наурыздың 19-ы күні қаланың жан-жағында 7 бірдей блок бекет қойылып, кіріп шығуға тыйым салынған еді. Кешеден бері бірқатар кәсіпорынға жұмысын бастауға рұқсат берілді. Қалада көлік қозғалысы жандана бастады. Біздің тілшіміз Ақсәуле Байменшина қазір қаланың орталығынан тікелей эфирге шығып тұр. Ақсәуле, қала көшелеріндегі ахуал жайында баяндап берсеңіз. Марал, өзіміз білеміз, елордалықтар жалпымына қаланы сол жақ жағалау және оң жақ жағалау деп екіге бөліп сөйлейді ғой қалық арасында. Біз мана таңертең сол жақ бөлігінде, сол жақ жағалауда болғанбыз. Ол кезде мен сізге баяндаған едім, қалық аз, жаяу жүргіншілер жоқтың қасы деп. Одан кейін біз оң жақ бөлікке қаланың ескі бөлігіне өткен едік. Өкінішке қарай бұл жақта біз келген нысанда карантиннің белгісі де байқалмады біз келген кезде. Мына менің артымда Қазпочта қоғамының филиалы. Мұнда ұзын сонар кезек. Үлкен кісілер өте көп. Тіпті кішкентай балаларын көтеріп келгендер бар екен. Және бұл эфирге дейін мен бірнеше адаммен тілдестім. Өкінішке қарай олар камераның алдында сөйлеуден қашты. Олардың айтуынша көбінің үйінде интернет байланысы жоқ, платформ, портал, сайттарға кіре алмайды екен, тіпті смартфон ұстамайтындары бар екен. Сондықтан мына бүгін почта филиалына келіп өздерінің жаңа шаруаларын бітіруге амалсыз келіп тұрғандарын айтады. Көбі коммуналдық төлем жасауға келген, біреулер жаңағы әлеуметтік төлемге есепшот ашуға келген екен. Сол эфирдің алдында біз бір жігітті жазып алған едік интервью, режиссерлар соны эфирге қосса. Шот астырайын. Портал арқылы бұл жерде енді әркімнің жағдайы әр қалай, бізде ондай порталға кіретін телефон жоқ, простой телефон. Енді ол біреудің телефонымен кіре алмаймыз. Сондықтан үш жерге прямо тіке келіп, беруге тура келіп. Бүгін бірінші күн келіп тұрсыз ба? Иә, бүгін бірінші күн. Адам кісі көп, қорықпайсыз ба? Енді амал қанша. Жағдай ақшаға келіп тіреліп тұрғанда. 42500-де сіз қандай әлеуметтік статусыңыз, жұмыссыз? Жұмыссыздықпын. Жұмысыңыз қысқартты ма, не болды? Жоқ, жұмыс, бұлай официально еш жерде жұмыс істемейді. Марал, біз бұл жерге келгенде не бары екі полиция қызметкері болған еді. Жаңа ғана бірнеше полиция қызметкері келіп, халықты тәртіпке шақыра бастады. Дегенмен жаңа сіз жаңалықтарда қайта-қайта айтып жатырсыз, індетті жұқтырғандардың саны күн санап артып жатыр. Сондықтан енді қырқына шыдап, біріне шыдау қалғанда қаланың қақ ортасында мындай кезектің болуы әрине көңілге күдік ұялатады. Сондықтан енді қала билігі мындай кезектерді болдырмаудың бір амалын жасау керек сияқты деп ойлаймын. Себебі біз тұрған жерде көлік те ағылып жүріп жатыр, адамдар да емін еркін жүр, көбінде бетперде жоқ, сақтық шараларын естен шығарған екен. Марал, менде әзірге бар ақпарат осы, кешкі жаңалықтарда толықтырып беретін боламын. Рахмет, карантинге жабылған елорданың бүгінгі ахуалы жайында баяндаған әріптесім Ақсәуле Байменшина, хабарымызды жалғастырамыз.